Аққайын ауданында жаңа әкім тағайындалды. Қазақстан Республикасы президентінің әкімшілігі және аудандық мәслихат депутаттарының келісімімен облыс әкімінің өкімімен енді бұл міндетті Жанар Құсайын атқарады. Аймақ басшысы Ғауес Нұрмұхамбетов аудан активіне жаңа басшыны таныстырды. Аққайын ауданының Смирнов ауылында мәслихаттың сессиясы өтті. Жиында облыс басшысы Ғауез Нұрмұхамбетовтің аудан активіне жергілікті атқарушы органның әкіміне кандидат Жанар Құсайынды таныстырды. Жанар Пәселкеқызы бұған дейін солтүстік Қазақстан облысының мемлекеттік сатып алу басқармасының басшысы қызметін атқарған. Жанар Пәселкеқызы 1967 жылы туған, солтүстік Қазақстан облысының тумасы. Алматы халық шаруашылығы институтының және солтүстік Қазақстан мемлекеттік университетінің бухгалтерлік есеп және шаруашылық қызметті талдау заңгер мамандықтары бойынша тамамдалған. Әр жылдары Шалақын және Мағжан Жұманбаев аудандарында әкімнің экономика мәселесі жөніндегі орынбасары және ауыл шаруашылығы басқармасының басшысының орынбасары болды. Мәслихат депутаттары облыс басшысы ұсынған кандидатураны бір ауыздан қолдады. Бұдан соңғы Ғауез Нұрмұхамбетов Аққайын ауданының жаңа басшысының алдында тұрған негізгі міндеттерге тоқталды. Сондай-ақ өнеркәсіп, мал шаруашылығы, орта және шағын бизнес салаларына қатысты статистикалық деректер айтылды. Сельское хозяйство. Ауыл шаруашылығы саласына тоқталсақ, ағымдағы жылдың 6 айының қорытындысы бойынша ауданда жалпы өнім көлемінің 0,3% төмендеуі байқалады. Нақты көлем индексі 99,7%, 6 миллиард теңгені құрады. Бұл біздің облыс бойынша 10-шы орын. Көрсеткіш көңіл көншітпейді. Бүгін жаңа басшы активпен бірге бұл жағдайды түзету үшін шаралар қабылдау керек. Ауданның жаңа басшысы Жанар Құсайын әлеуметтік экономикалық даму көрсеткіштерін арттыруға, аққайындықтардың өмір сүру сапасын жақсартуға бар күшін салатынына уәде берді. Құрметті Аққайын ауданының тұрғындары, көрсеткен сенім үшін алғысымды білдіргім келеді. Мен мемлекет басшысы мен үкімет қойған мақсаттар мен міндеттерді шешу үшін барлық білімімді, күш-қуатымды, тәжірибемді қолданамын. Айта кетейік, солтүстік Қазақстан облысының тумасы Жанар Құсайын Аққайын ауданының әкімі болып Рүстем Елубаевтың орнына келді. Рүстем Елубаев өз кезегінде Ақжар ауданының басшысы болып тағайындалды.